Мінекей осындай музейға келдім. Вход 700 рупия дейді. Чхатрапати Шиваджи Махарадж дейтін музей истории. $700 беріп кірдім ғой. Мына жақты жауып тастапты. Не үшін жауып тастағанын түсінбейсің. Өте қымбат. 700 рупия дейді. Қазір көретін боламыз енді не бар, не жоқ. Туристар жан-жақтан қаптап жүр. Бұл жерде жаңағы вокзалдың аты да Чхатрапати Шиваджи, мынау да. Мына музейдің де аты Чхатрапати Шиваджи. Барлығы, короче, Чхатрапати Шиваджи болып жатыр ғой. Міне ақтан жаңағы не алсаңыздар болады. Аудиогид. Сөйлесесіздер. ID. Маған керек емес бұндай. Охо, where is my ticket? Мен билетін сұрап жатыр достар, билетін тауып беріңдер бұларға. Use inside, use for the only mobile take or photo mobile. This one, no, this is chargeable. Camera is not allowed. Use. Why? Chargeable 500 ticket camera. Put it your bag inside and only take. Hello sir. Okay. Yeah. Камераға болмайды дейді ғой түсіруге. This down, eh? Thank you. Camera no? No. Telephone, maybe phone? Yeah, only telephone. Okay. Камераға түсіруге болмайды, тек телефонның камерасына түсіруге болады дейді. Жарайды онда. Телефонға түсіріп сіздерге көрсететін боламын ары қаратай. Мен музейдің ішінен шықтым. Қазір ғана камера қолдануға болмайды екен. Телефонға бірең-сараң фотолар түсірдім. Осы енді ішінде андай Будда, сосын үлкен музей екен, барлығы бар өшім ішінде. Не көресіздер, барлығы бар екен. Қазір енді мына жақтан көрсетейін сіздерге қандай екен. О, міне. Чхатрапати Шиваджиға осындай көрініс ашылып тұр. Чхатрапати Шиваджи, Мумбай, Бомбей. Осындай әдемі. Енді мен шынымды айтайыншы, маған бұндай музейлер вообще ұнамайды. Музей дейтін нәрселер. Ішіне кірдім. Анау әр бөлмеде неше түрлі андай ежелгі заттар бар ғой, ежелгі жаңағы статуялар, неше түрлі ескерткіштер. Ешқайсысын қарамай үшін айналып жүгіріп жүрдім ғой ішінде. Білмеймін, музей маған ұнамайды екен вообще. Оқымаймын да ғой ештеңке, жаңағы история не болып жатқанын, онда ештеңке оқымайсың вообще. Осындай көрініс. Мына жерде местный адамдар жұмыс істеп отыр. Бұлар тазалайтын кісілер сияқты. Мына жақта жаңағы саябақтары бар екен, андай гүлден жасап қойған. Міне. Мына басты көрсеттім ба жаңа сіздерге, көрсетпедім ба? Будданың басы бұл. Бұндай Будданың басын көргенде арманда, көрмегенде арманда деп ойлаймын да. Қараңыздар.
қандай әдемі бас. Түфәй, тіл көзден сақтасыншы бұндай басты. Ой. Мумбайға келіп жатсаңыздар, Чхатрапати Шивайджи исторический музейге келіңіздер. Осы басты көріп, бастың жанында фотоға түсетін боласыздар. Да. Енді менің ойымша бір-екі фотоға түсіп алу керек сияқты. Дәл осы жерден мен фотоға түсем деп ойлап тұрмын. Бастың жанында. Иә. Басқа күнде келмейміз ғой. Bir fotoға түсу керек. Осы достар. Бас көрініп тұр ма, бас? Қазір біреуге айту керек енді мені фотоға түсірулеріңдер деп. Өйткені мына жақтан шықсаң, қайттан сені кіргізбейді. Таза екен, барлығы таза, как положено, тазалап ұстайды екен. Енді туристер келе жатыр. Негізі мына жаққа кіргізбейтін жаман. Өйткені дұрыстап фотоға түсе алмайсың. Мына жақтың барлығы жабық. Дұрыстап фотоға түсу мүмкін емес. Бірақ бас әдемі екен не болса да. Как последний раз болып жатыр. Қой достар, мен видеоны тоқтатайын осы жерден. Ұзақ болып кеткен сияқты. Қазір енді тағы да бір-екі локацияға баратын шығармын. Бару керек, өйткені мен 2-ақ күнім қалды. Бүгінгі күн уже салам алейкум, кеш батып жатыр. Кеш болып жатыр уже, иә. Осы достар, комментария жазып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, мені қолдап кетіңіздер, Мумбайды көріңіздер, қараңыздар, менде керемет видеолар бар. Гоа, Бангалор, Коломбо, үшін барлық жаңағы. Бельгия бар, Польша бар, Варшава, Вроцлав YouTube каналымда. Достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Міне жаңа айтқандай бір 300 метр жүріп едім, осындай жерден шықтым ғой. Мінекей арка. Мумбайская арка дейді. Мумбайлық арка. Қандай керемет. Туристар да бар екен бірең сараң. Мына жерде мүлдем керемет көрініс ашылып тұр. Мінекей местный кемелер. Порт сияқты бұл деген. Мумбай осысымен қызықта. Айналып жүре бересің. Алдыңнан локациялар шыға береді. Мейлі ол керемет не болсын, мейлі жаңағындай әдемі емес локация болсын, бәрі бір. Шым алдынан шыға береді көрінген нәрселер. Не деген көп, не деген қаптаған кемелер деймін да. Мұсылмандар көп екен мына жақта. Туристар да бар екен бір-екі сараң. Жақта қияр сатып отыр, қиярды кім алады дейсің? ये रिफंड कैंसिल हुई तो रिफंड नहीं हुआ. Мумбай. Әрине Мумбай Варанаси емес. Маған Варанаси де бұдан да қатты. Slowly, brother. Варанаси де бұдан да қатты қызықты болады деп ойлаймын. Ей! No? Кіруге болмайды дейді.
Осындай керемет көрініс. Hello, how are you? Bye bye. Мінекей достар, осындай керемет көрініс. Мына жерде мұсылмандар бар екен. Өзіміз сияқты мұсылман бауырларымыз. Осындай көрініспен келе жатырмын достар. Фотографтар да көп екен, фотоға түсіретін. Адам өте көп. Мен ойлаймын, бұл ештеңке емес по сравнению анау жаңағы Варанаси, Дели деген қалалармен салыстырғанда бұл ештеңке емес деп ойлаймын. Міне. Осындай көрініс. Қанағы бір Бельгиядағы, анау Брюссель қаласындағы бір аркаға ұқсай ма? Бірдеңке деп қоямын да. Мына жерде мынандай форма киіп алып, жаңа моряктар жүр. Корабль айдайтын моряктар. Әдемі екен, бірақ әдемі локация. Алдыларымызда осындай үлкен локация. Бұл не екен? Бұл случайно Тадж Махал дейтін қонақ үй емес деген. Міне туристар және ақын дүстер. Күн деген қайнап жатыр. Енді қазір кеш болғандықтан кішкене болсын салқын жел соғып тұр. 1-2 сағаттан күн де батады. Уақыттар зымыраған деймін да, зымыраған уақыттар. Уақыттар зымырап жатыр. Міне қолымдағы ішіп жүрген нәрсені бір жерге лақтырып жіберсем жақсы болар еді негізі ше. Red Bull алғам ғой 130-125 рупияға. Өте бір керемет екен. Қазір мына жақта көлеңке бар екен, осы көлеңкеге келіп түсіріп көрейінші. Өзімнің бетімді көріп тұрған жоқпын камерадан вообще. Міне енді әдемі болды. Мумбайская арка. Мына жерде міндетті түрде фотоға түсу керек, өйткені күнде келіп жатқан жоқпыз Мумбайға. Ертең естелік болып қалсын. Мінекей мынау моряк бауырымыз фотоға түсейін деді. 50 рупия деп қояды, білмеймін енді. 50 деп айтып алады, одан кейін 100 рупия, 150 рупия сұрайды ғой по-любому. Мінекей 2008 жылғы теракт дәл осы қонақ үйде болған. Тадж дейтін қонақ үй. Білесіздер ғой, Мумбайда үлкен теракт болған жаңағы. Соған арнап тіпті отель Мумбай дейтін кинода түсірілген. Дәл осы қонақ үйде болған. Білмейтін болсаңыздар, жаңағы отель Мумбай дейтін киноны қараңыздар. Сол киноны қарап шықсаңыздар түсінесіздер. Қандай теракт болған. Бұл жерде, короче, үндістандық жаңағы биліктің ойынша Пәкістаннан келген адамдар осының барлығын жасаған. Яғни бұлар деген отельді басып алған қаншама жаңағы шетелдік адамдар бар, үндістер бар.
соларды кепілдікте ұстаған заложникқа. Одан кейін жаңағы бір вокзалды жарып жіберген, иә. Одан кейін осы жерде бір жақын жерде Леопольд дейтін кафе бар. Сол кафеге тоже жаңағы келіп шабуылдаған. Ол кафеге қазір баратын болсақ, ол жерде 2008 жылғы болған жаңағы оқтардың іздері бар. Неше түрлі нәрселер. Сол теракт дәл осы отельде болған ғой. Бір ауыз сөзбен айтқанда. Бұлай әдемі екен. Жаңа мен осы арқа жақтан келдім. आ जाएगा ना Неше түрлі машинелер, неше түрлі көліктер, таксилер, короче, қаптаған. Осындай таксилар, мотоциклдар, короче. Жан жақта. Осы қонақ үйде болған енді менің ойымша. Ол теракт дейтін. Міне, Мумбайдағы танымал жаңағы Леопольд дейтін кафеге бара жатыр. Қазір келіп қалдым. Бір 50 метрдай қалды. Сол кафеде, короче. Мумбайға келетін болсаңыздар, одним словом, осы кафеге кіру керек қой. Бұған кірмейтін болсаңыздар, Мумбайда болмадыңыздар деген сияқты. Бұл жерде, короче, теракттан қалған оқтың іздері барлығы осы жерде қалған. Қазір бір жерде болу керек Леопольд. Осы жердің бір жерінде болу керек. Мен дұрыс келе жатырмын ба өзі? Я. Дәл қазір мынау қиылыстан солға қаратай бұрыламын. Сол жерде Леопольд кафесі орналасқан. Міне дәл өзі. Қазір сіздерге алдын түсіріп көрсететін боламын. Қай жерде екен ол кафе деген? Міне. Мінекей достар, Мумбайдағы осы көшелердің ортасында орналасқан Леопольд кафесі. Дәл осы жерде болған жаңағы теракт. Бұл жерде тіпті оқтың іздері бар. Неше түрлі жаңағы. Қазір енді ішіне кіріп көретін боламыз. Hello. I one person. One person. Yeah. Thank you. Бұл жерде сумканы тексеретін міндетті түрде. Я. Қараңыздар достар. Дәл осындай кафе. Thank you. Осы жерде болған, короче. Соғыс деген. Ана теракт болған кезде мына кафедегі адамдардың барлығы, короче, жаңа қашып оқтан осындай болған ғой. Сол үшін Мумбайға келген туристардың барлығы осы жерге келеді да, желательно. Қазір қарап көретін болсаңыздар, ана жерлерде тіпті оқтың іздері қалған екен ғой. Ар жақта оқтың іздері қалған екен. No smoking деп жазылған. Осы енді достар, жаңа Шантарамды оқыған кітаптарым бар. Одан кейін анау Шантарам дейтін сериал бар. Австралийский актермен түсірілген.
Соның барлығын көріп, енді өзім де келдім осы жаққа. Араға жылдар салып. Кафе керемет екен бұлай. Местный үндістер отыр, туристар бар. Деген сияқты ғой, короче. Қазір сіздерге тағы да түсіріп көрсететін боламын. Жаңағы Леопольд кафесінен шықтым. Жолдың бәрі базар екен. Жолдың барлығы базар екен. Кішкентай базар екен. चलेगा वापस करने का था बोलने का बोलने Мен енді қазір Мумбайдың андай қымбат бір районында жүрмін. Мыняқта барлығы қымбат екен. Ойбай, Мумбай арзан деп қояды. Атасын басы, Мумбайда ештеңке арзан емес, барлығы қымбат. Мынандай базарлардан алатын болсаң да базардың өзінде қымбат болып тұр ғой барлығы. Мыняқта біреу вообще лампочка ауыстырып жатыр. couple of guys along the way. Адам көп екен, адам көп. What? Жүретін вообще орын жоқ. Дальше жүретін болсаңдар байлар жүретін жерден шығады екенсіздер. Сояққа бара жатырмын. Дальше ары қарай жүрген сайын, заттардың бәрі қымбаттай береді екен. Қымбаттай береді. Көзілдіріктер, футболкалар. Ертең холе емес пе бұлардың мерекелері? Үндістанда бүгін 2 наурыз, ертең 3 наурыз. Негізі официально 4 наурыз Үндістанда холе мерекесі тойланады. Ана бетіне краска жағып, короче, бет аузын деген. В общем, бетіңнің бытшытын шығарады ғой, бір ауыз сөзін айтқанда. Сол мерекеде енді мен Мумбайда болатын сияқтымын. Скорее всего. Бомбей. Мен деген бір бай жерде жүрмін. Мына бір бай районда жүрмін. Әлі кедейлерді көрген жоқ. Енді бірең саран көрдім, ондай көп емес та бірақ. Осы. Міне машинелерді қарасаңдар. Мерседес мындай машинелер. Енді мен қазір қайда бара жатырмын? Қайда бара жатқанымды өзім де білмеймін. Просто прямо кетіп бара жатырмын. Қайтатын кезде тук-тукпен ба таксимен қайтатын шығармын. Сөйтем по-любому. Ойыншықтар дүкені. Мына жерде жаңағы жайнамаз сатады екен. Жеміс жидектер. Ощущение, как будто бір анау Біріккен Араб Әмірліктерінің Шарджасында немесе бір Стамбулда жүрген сияқтымын. Иә. Дәл солай. Мына район уже ашық екен. Ашық район, адамдар кішкене аздау сияқты. Жолды абайлап өтпесеңіздер, мәшіне қағатта кетеді, мопед қағатта кетеді. Салам алейкум боласыздар сосын.
Alhamdulillah. Біреу түш көріп жатыр. Осы достар. Бомбей қаласы осында екен. Бомбей. Мына бір турист тұр. Мына қараңдар, неше түрлі бір машинелер, дүкендер. Аяққа бір кроссовки алу керек маған, кстати. Міне, E200 Эшка. Машине дейтін осындай болу керек. Эй, капунга! Капунга! Таиланд, Вьетнам, Камбоджа, Непал, Пакистан, Индия барлығына бару керек. Барлық жерді аралап қарау керек. Енді бұйырса Индиядан кейін Непал деп жатырмын. Непал, Камбоджа, Лаос, Мьянма. Бірақ енді ол жаққа бару кішкене қиынырақ сияқты. Жаңағы легализация мәселесі, виза мәселесі қиын. Енді ондай қатты қиын емес, бірақ ол жер опасный, короче, одним словом. Құлдыққа сатып жіберуі мүмкін, Құдай сақтасын. Міне, осындай жолдарда екен. Міне жақта баба капа тұр. Осындай тамақтар неше түрлі. Базарға кірсем бе екен, кірмей-ақ қойсам ба екен? Меніңше кірмей-ақ қояйын базарға. Базарға ертеңде кіріп үлгереміз. Міне, мынандай тамақтар бар екен. Оп, sorry. Қаптаған адамдар, қаптаған автобустың ішін толған адамдар. Бірең сараң туристар. Қаншама адамдар еді. Адамдар түсіп жатыр автобустар. Местный автобус осылай болады екен. Местный 938 ма? Тәтті бәліштер. Біздегі Куликовский сияқты. Дауыс естіліп жатыр ма? Бомбей дейтін осындай екен. Жақта орыстар отыр, шай ішіп. Мына жерде неше түрлі мегафон, сигафон заттары. Енді аксессуарлар. Базар бар екен, базар. Базарға кіріп көрейікші. Міне үйректер. Біздегі ауылдағы үйректер. Тауықты осылай кеседі екен. Sorry. Мумбайдың базары ештеңке емес. Егер мен Пәкістанның базарын көретін болсам, вообще құлайтын шығарым. Карачи, Исламабад дейтін жерлерді ше. Матниктер. Пип! Үндістерде негізі әдемі қыздар бар екен, әтпақ. Әтпақ әдемі қыздар бар екен. Камераның кішкене қаттырақ ұстау керек, өйткені артта мопедтер адамдар шығып кетуі мүмкін, немесе қағып кетуі мүмкін. Міне, жеміс, жидек, алма. Неше түрлі.
Алматыда вообще базарға бармаймын ғой, Қазақстанда. Шетелде базар аралап жүргенді айтам да. Алматыда өлсем де бармаймын базарға. Ананас. Excuse me. Мындай бар екен. Таиландта көп таралған ғой, деген. Ой, excuse me, sir. Excuse me. Мына жерде бижутерия, алтын, салтын. Мумбайдың базары маған ұнап жатыр что-то. Қазір енді хостелға жақын жерден, бір жерден жеміс-жидек алармын. Мына жағы алыс менің хостелыма. Сүйреп жүруге желания жоқ. Мынау не? Мынау краска, мынау холи, Холи. Холидің краскасы екен. Қараңыздар. Maybe tomorrow, brother, yeah? Holy, tomorrow. Ертең холи басталады екен. Дайындалыңдар. Беттің бәрі краска болады, короче. Абайламасаңдар, мәшіне қағатта кетеді, салам алейкум боласыңдар. Бағанағы жерден қайттан айналып келдім. Ертең мынау ақ киімдерді кимеу керек, достар. Бетімді салам алейкум болатын сияқты ертең. Анау білесіздер ме, Үндістанда холи басталса, бір-біріне краска жағып, сөйтіп, очень бачтарын шығарады. Міне, науда сондай. Холидің краскалары. How much? 20 rupees. 20 рупия дейді. Tomorrow maybe holy, yeah? Tomorrow. Thank you. Ертең екен холи, ертең. Hello. Әне. Холи. Прям холи уақытында келгенін айтам да. Контент болатын болды бұл деген. Ана атамыз айтып қойды, не істеп жүрсің айналып дейді. Айтпай, айналып жүр видеоға түсіріп деп. Жана мен осы жерге бұрылып кеткем. Осы жерлерімен болатыр да. Міне тәтті, бұрында тәттіні жақсы көретін едім. Қазір тәттіге вообще желания жоқ. Қараңыздар, қандай әдемі торттар. БМВ. Бардак. Мынау 3-ші қатар. Базардың 3-ші қатар. Мынау Бухарат дейтін жаңағы заправочный станция Үндістанда көп осы. Біздегі жаңағы Қазмұнайгаз сияқты ғой. Бухарат петролиум дейді. Hoş yerleremenen. Трактор жүр. Үйге ремонт.
Жаңағы Леопольд кафесінде бір орешка жеп едім. Тамағым кеуіп кетті. Леопольд, енді жаңағы оқтың іздері қалған екен, иә. Мен камераға түсірдім бе, түсірмедім бе? Телефонға түсірдім, телефоннан жалғап қосып жіберемін сіздерге көрсетемін ғой. Осы жерлері менен. बताओ थोड़ा और Местный тамақтар осылай болады екен. Камераға түсірме деп қойды. Кес. Мен айттым ғой, біреулерді түсірсең үндемейді, біреулер түсірсең сөйлейді деген сияқты. Осы жерлерден. What is this? Камераға түсіруге болмайды дейді. Уже екінші адам айтып жатыр, камераға түсіруге болмайды деп. Ош жерлерден. Арбуз, қауын, жүзім. Sağda kes, tamam. Мен енді қаяққа бара жатқанын білмеймін. Әйтеуір жүріп келе жатырмын, алыстап кеткен сияқтымын. Bir негізі тұрып камерадан емес, картадан қарап алу керек қаяққа бара жатқанымды. Сосын алыстап кеткен сияқтымын. Алыста кеттім, я. Ой, прямо жүріп, мына островқа бара жатыр екен менше. В общем, қайту керек сияқты артқа қарата, я. Сөйтем. Бізде кеш батып кетті Мумбайда. Бірақ осылай айналып жүріп, Лондондағыдай Биг Бен тауып алғансың ғой. Осы. Мына жер, короче, андай крикет, үндістер крикет ойнаған жақсы көреді ғой. Сондай крикет ойнайтын поляда пальмалармен қоршап қойыпты. Андай ағаштармен. Және мінекей. Лондондағыдай бір керемет Биг Бен. Енді мен ойлағам, жоғарға көтеріп көрем ба депші. Сөйтсе ішіне кіргізбейді екен, даже территориясына кіргізбейді. Сонымен осылай сәл алысырақ кетіп, суретке түсірейін деп шештім. Осылай, Биг Беннің фонында мен, как всегда. Биг Бен, кепканы былай тағып алайын. Мінекей. Это называется Большой Бен. Биг Бен, Большой Бен, короче. Мына жақта скамейка бар екен, вообще керемет.
осындай көрініс достар. Мумбайда. Ойбай, бисмилля. Мінекей. Мынау не екенін білмеймін. Ана сағат ойнап жатыр. Чың. Ән. Осындай локация тауып алдым. Мынау бір керемет. Не мынау өзі? Отель ма, церковь па? Жоғар жағынандай католический бірдеңкелер адамдар бейнеленген. Әдемі екен. Жаңағы сағаттың жанында бұл сағат. Қазір қараңғы ештеңе көрінбейді достар. Бірақ дегенмен бағанағы Биг Бен әні тұр. Биг Беннің жанында осындай керемет бір алпауыт ғимарат. Не ғимарат екенін білмеймін. Менің ойымша бір церковь сияқты. Жаңа күндіз келген. Короче, локация осындай болып әдемі болып кеткен. Жанып, свет жан-жақта. Бұл вокзал ғой, вокзал. Терминал, короче. Жолды өту керек болып жатыр маған. Жолды, короче, асықпай өту керек па? Асығатын болсаң, қағатта кетеді. Мені тоқтады. Қараңдар, кешке қаратай қандай әдемі болып жанады. Мынау да сондай. Қазір тағы жоғарыға шығып көрсетіп жіберейін. Жаңа осы жерлерде митинг болып жатқан, кстати. Күндіз. Осы жерлер ғой айтып жатқан. Кешке осындай әдемі болады екен. Мынау бір анау Шарм эль Шейхтағы бір ресторан бар ғой. Қандай еді? Шарма ма бірдеңке дейтін. Осыған ұқсайды екен. Осындай әдемі локация. Мына жерде экитажный автобустар хит, короче. Міне тағы да біреуі келе жатыр. Міне. Екі этажды автобустар. Анау Гарри Поттердағы Хогвартстың автобустары сияқты. Лондонның ішінде тез жүретін бар ғой. Солар сияқты екен. Өте әдемі.